Сәлеметсіздер ме, құрметті әріптестер, менің каналыма қош келдіңіздер. Бүгін сіздермен мен, Сапарбаева Замира, белсенді оқыту әдістері жайында өз тәжірибеме бөліспекпін. Жалпы осы жаңадан осы айтарды бастадым каналымда. Өте өзім білетін белсенді әдіс-тәсілдермен сіздермен бөліспекпін. Бүгінгі белсенді оқыту әдісінің аты 1 минут әдісі. Жалпы енді біз алдымен әдіс деген сөзге тоқталып алсақ, ол грек сөзінен методос, зерттеу, көздеген мақсатқа жетудің тәсілі, тәртіпке келтірілген қызмет жүйесі дегенді білдіреді екен. Осы жерде ерекше айтқым деп тұрғаны көздеген мақсатқа. Ал сабақта біз білеміз, оқу мақсаттары белгіленген, оқу мақсаттан біз сабақ мақсаттарын шығарамыз демек, сол мақсатқа, сабақ мақсатына, оқу мақсатына жетудің тәсілі деп қарастыруымыз қажет. Ол жай ғана бір қызықты, немесе оқушылардың қызығушылығын, мотивациясын оятатын, оқу процесіне оларды тартатын ғана үдеріс емес екендігін, сол өзіміздің сабақтың мақсатына жеткізуге, жетуге көмектесетін тәсіл екендігін есімізде сақтауымыз керек. Белсенді оқыту әдістері бұл оқушыларды белсенді танымдық қызметке жеткізетін, белсенді оқуға итермелейтін құралдардың, тәсілдердің жиынтығы дейді. Мұны осы жерде біз танымдық қызметті жандандыруымыз керек екен, танымдық қызметті жақсы іске қосуға бағытталған тәсілдердің жиынтығы екендігін ұмытпауымыз керек екен. Жақсы, ал енді бір минут әдісіне тоқталатын болсам, бұл әдіс барысында қандай қалыптастырылатын дағдылар бар. Ақпаратты басқару біріншіден, өзін-өзі басқару және ойлау. Жалпы сипаттамасы бұл әдіс оқушыларында оқылған материалдан түйінді басты ақпаратты іріктей білу дағдысын қалыптастыруға көмектеседі. Сондай-ақ тыңдау дағдысында дамытады. Ал тілдік пәндерде біз де білеміз, тыңдалым бұл біздің негізгі дағдылардың бірі. Аталған әдісті ыстық орындық тапсырмасымен де байланыстырып өтуге болады. Сыныпты жоспарлау, топқа қаратып бір ыстық орындық қойылады. Сондай-ақ барынша жайлы қарым-қатынасты қамтамасыз ету мақсатында ыстық орындықты дөңгеленіп отырған балалардың ортасына қоюға болады. Енді сізде дөңгеленіп отырған мүмкіндік болмаса, жай ғана сыныптың артыңғы жағына. Оқушылар тесті тақырыпты зерделеп, өздері негізгі деп санайтын ақпаратты атап көрсетеді. Оқушыларға рөлді топта немесе жеке зерттеуіне де беруге болады. Оқуға берілген уақыттан кейін оқушылар ыстық орындыққа отырып, бір минуттың ішінде өздерінің басты қорытындысын ақпаратын ұсынады. Сіз бұны бірнеше оқушыға сондай мүмкіндік берсеңіз болады. Белгілі бір параграф оқылды, солдың ішінен өздері үшін олар маңызды жайттарды бөліп белгілеп алды. Енді соларды ыстық орындыққа, мысалға алдымен Жандос келіп отыр, одан кейін Сәуле келіп отыр дегенде, бір минуттың ішінде айтып шығу керек. Басқа оқушылар мұқият тыңдаулар керек. Егер де олар ыстық орындықтағы баланың тақырыптың ауытқығанын, немесе бір мәселені қайта-қайта қайталап айтқан, немесе күмәнді деректер келтіргені өзінің бір пікірін қосып жіберіп жатса, наразылық білдіре алады. Мұндай жағдай орын алып жатса, уақыт тоқтатылып, жаңағы оқушы, тыңдап отырған оқушылардың бір қолын көтереді және өзінің наразылығын білдіреді. Мұғалім наразылықтың дұрыс я бұрыстығын шешіп, өз шешімін дәйектеуі қажет. Егер де наразылық дұрыс деп танылса, онда ыстық орындықтағы оқушы ойынан шығып кетеді, орындықты босатады. Наразылық танытқан оқушы ұпай алады. Егер де наразылықтан бас тартылса, онда оқушы басқа наразылық білдіргенше дейін, немесе бір минут аяқталғанша өз сөзін жалғастыра береді. Егер оқушы бір минут бойында ыстық орындықта отырып алса, яғни ешкім наразылық танытып оның сөзін бөлмеген болса, бір минут ол жақсы айтып, өзінің айту керек мәселесін, жаңағы маңызды жайттарды оқыған материалдың негізіндегі айтып берсе, онда ұпай алады. Жалпы бұл тапсырманы қосымша тапсырма ретінде тағы оқушылармен тұжырымдамалық карта ойын ойнатуға да болады. Ойын барысында олар бір минут тапсырмасын орындаған кезде алған барлық ақпаратты жинақтайды
және құрылым дайынды. Яғни, ең маңызды жайттарға назар аударып, оларды синтезге, яғни жинақтауға дағдыланады. Бұл жоғары деңгейдегі ойлау дағдысына жатады. Ал әріптестер, сәттілік, әдісті қолданып көріңіздер. Және бұл әдісті мен өзімнің сабақ тиімділігін арттыратын 370 әдіс және саралаудың 100 тәсілі деген жинағымнан алдым. Егер бұл жинақпен қызығатын болсаңыздар, хабарлассаңыздар болады. Назарларыңызға рахмет.